Халықаралық қарттар күні қарсаңында облыстық ардагерлер кеңесі мәдениет саласы ардагерлерін құттықтады. Шаңырақтарына арнайы барып, сый-сияпатын табыс етті. Несібелі Сәдуақасова саналы ғұмырын кино саласында қажырлы еңбек етуге арнады. Тосыннан болған сыйға ардақты ардагер алғысын айтып, жылы лебізін білдірді. Ал Махмура Абдолпатаева жас кезінен жанына кітапты серік етіп, кітапханашы болып қызмет атқарған. Облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Серік Дүйсенбаев қос ардагерді мерекемен құттықтап, сыйлықтар табыстады. Сыйлап келіп жатсыздар, рахмет. Елге қалаулы қызмет етіп жатқан, артымызда ерік келіп жатқан сіңілі қыздарымыз, дендері сау болсын. Облыс әкімінің қолдауымен мемлекеттік тапсырыс шеңберінде ардагерлерді көңіл күйлерін сұрап, сөйтіп мерейтойларымен құттықтады. Көптеген шаралар өткізіліп жатыр. Мысалы осы айда бізде мынау Арыстанбаб, Қожа Ахмет Яссауи, Қашата секілді тарихи орындармен таныстыру, жаңарған түлеген Түркістанмен таныстыруға 50 ардагерді алып бардық. Және де алдымызда үлкен жоспарларымыз тұр. Облыс көлеміндегі ардагерлердің, күйші ардагерлердің байқауын өткізу. Және де шахматтан, бильярдтан спорттық жарыстарда жоспарымызда тұр.